Қазақстанда жұмыссыздар саны күннен күнге көбеюде. Соның ішінде жұмыссыз жүрген әйелдер басым. Статистикалық мәліметке сәйкес 2023 жылдың екінші қорытындысымен жалпы жұмыссыздық деңгейі 5.0%-дан алып, әйелдер жұмыссыздығы 5.8%-ді құраған. Толығырақ әріптесім тарқатсын. Түркістан облысы әкімі жанындағы бала құқықтары, әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссияның кезекті отырысы өтті. Жиында облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының орынбасары Тұрар Құдайбергенов кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жобасы шеңберінде жұмыспен қамту шаралары туралы баяндады. Оның айтуынша, осы жоба аясында нақты 97686 адам жұмыспен қамтылған. Оның ішінде әйелдер 50450 адам немесе 51.6%-ды құрайды. Бүгінгі таңда өздеріңіз білетіндей біздің облысымызда 1600 азаматша осы әйел азаматтарының қатарына кіреді. Және де сол жерде жұмыспен қамтылған пайызы 49% болып келеді екен. Бірақ енді өзіміз білетіндей оның ортасында өздерін-өздері қамту, әйел азаматтар өздерін-өздері жұмыспен қамту мәселелері бар, бизнесте жүрген әйел азаматшалар бар. Және де осындай тұрақты жұмыс орнында жұмыс істейтін әйел азаматшалар бар. Бүгінгі таңда әрине ол өзімен өзін жұмыспен қамту деген мәселесі Тоқаев президентіміздің де басқа да мынау нацкомиссия недегі республикадағы деңгейінде атамекен палатасымен де нақты көтеріліп, бұл жерде әйел азаматтарды қолдау бағдарламалары бар. Ол бағдарламалар бүгінгі таңда да өзінің 300-ге асып атқанымен де олардың өкінішке орай бүгін мынандай нақты нәтижесін біз әлі де осы Түркістан облысында көріп отқан жоқпыз. Өйткені бізде ол көп балалы аналар өте көп. Мәселен, 5 баладан жоғары, 6 баладан жоғары ата-аналар көп. Олардың әрине әйел азамат ретінде осындай көп бала босана отырып, әрине мынандай өзіне бизнес ашу, не болмаса сол жұмыспен өзін-өзі қамту мәселелері өте ерекше жоғары деңгейде тұрған мәселелердің бірі. Сондықтан да әрине бұл жерде кәдімгі нақты жұмыс орнымен қамту, оның қатарында мынау әлеуметтік көмекке мұқтаж болған, әлеуметтік көмекке жаңағы өздерін өздері ұсынып айлар бойы жүріп сол көмекті аламай жүрген әйел азаматтарында саны көп. Сондықтан да бұл төңіректе осы жуық арада Балаева ханымда республика деңгейінде үлкен мәселелер құрып, осы гендерлік саясат бойынша қазір жақсы нақты заңға енгізу осындай өзгерістер мен толықтырулар дайындалып жатыр. Соның төңірегінде әрине біздің де мынау комиссия мүшелері осы 90 айында, келе жатқан айда әр секция өзінің төңірегінде сұрақтарды дайындап, сөйтіп облыс әкіміне жолдап, содан ары қарай республика деңгейдегі осындай ұлттық комиссияға жолдаймыз. Сондай жоспарлап отырмыз. Бүгін мінекей облыс әкімі жанындағы гендерлік саясат жөніндегі ұлттық комиссияның кезекті отырысы болды. Бүгінгі отырыста негізгі мәселе жұмыссыз әйелдердің жұмыспен қамтылуы, көпбалалы аналардың негізгі мемлекет тарапынан алатын көмектер жөнінде кеңінен әңгіме болды. Бұл сұрақ бойынша, бұл мәселе бойынша тиісті мекеме еңбекпен қамту департаментінің арнайы маманы кеп есеп берді. Жалпы комиссия мүшелерінің тарапынан түрлі сұрақтар болды. Қазір мынау атаулы әлеуметтік көмек алып жатқан әйелдердің оларға жаңағы сол көмектің берілу тәртібі жөнінде, еңбекпен қамтылып отқан әйелдер жөнінде және де мынау бастау бизнесті оқып сол бойынша мемлекеттік грант алып отқан әйелдердің саны және соның сапасы, нәтижесі жөнінде көптеген сұрақтар, ұсыныстар, пікірлер айтылды. Жалпы енді осы сонымен қатар комиссияда алдағы уақытта да алдағы 90-да атқарылатын жұмыстар комиссия негізгі шешетін жұмыстары, жоспарлары айтылды. Сол бойынша ары қарай жұмыс жасай беретін боламыз. Алла қаласа осы еліміздің әйелдер қауымының, соның ішінде қоғамдағы солардың әлеуетін көтеру, солардың жағдайларының жақсаруына осы комиссия мүшелері бір кісідей атсалысады деп ойлаймын.
Айта кетейік, қазіргі таңда облыста 1 миллион 200 мыңға жуық әйел бар. Бұл облыс халқының жалпы 49,2% құрайды. Республикадағы әрбір 5-ші бала Түркістан облысында дүниеге келеді. Биыл 9 айда 41 233 бала дүниеге келген. Облыста демографиялық өсу деңгейі жоғары. Өңірде 177 мыңнан астам көп балалы ана бар. Гүлназ Асан, Жансерік Султанбек, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.